Сәлем достар, сіздермен мен Айдана. Бүгін біз айнымалының типтері бойынша номері 11-ші есепті шығаратын боламыз. Бұл есеп бойынша пайдаланушы енгізген сан қай ондық интервал сандар аралығында жатқанын басып шығаруымыз керек. Ең алдымен біз А айнымалысын енгізіп аламыз. Енді А айнымалысын онға бөлгендегі бүтін бөлігін Б айнымалысына теңестіреміз. Енді парентқа А саны, Б саны және де Б плюс 1 сандар аралығында орналасқан деп жазып аламыз. Есебіміздің ранға жібереміз. Мен 45 сан енгіздім. Байқасаңыздар, есепте кішігірім қате кеткен. Оны бәрі түзетейік. Бұл жолы есеп дұрыс шықты. Сіздермен болған мен Айдана. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар.